Аяқты аспанға көтеріп қойып, үйде жатып-ақ миллиондап ақша табуға мүмкіндік табылды. Тіпті ұйықтап жатсаңыз да шотыңызға мыңдаған теңгелер түсіп жатады. Ол қалай? Мұндай мүмкіндік кімдерге беріледі? Шынында да ештеңе істемей-ақ 4 миллионға жуық ақша табуға бола ма? Тақырып қызықтырса, видеоны қарап шығыңыз. Достар, арнамызға жазылып, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Мамыр айында банктер депозит ашатын әрбір клиент үшін таласып, оны өзіне тарту мақсатында алдынан бар жылы жұмсағын ұсынатын болады. Ұлттық банктің дерегінше, осыдан 20 жыл бұрын, яғни 2005 жылы республикада жеке тұлғалардың салымдары үшін ұсынатын банктердің ең жоғарғы ставкасы 9,9% болыпты. 10 жыл бұрын 2015 жылы Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қорының директорлар кеңесінің шешімімен номері 7 хаттамада екінші деңгейлі банктерге жеке тұлғалардың депозиттер бойынша берілетін сыйақының ең жоғарғы ставкасын жылдық 14%-дан асыруға тыйым салынды. Ал қазіргі кезде екінші деңгейдегі бірнеше банк депозит бойынша ең жоғарғы ставканы 18,5%-ға дейін көтерді. Комбанктың біріндегі депозит есептегішке салып есептегенде келесідей қызықты сан шығады. Мысалы, 20 миллион теңге жинағын 18,5%-дық депозитке салған азамат бір жыл ішінде одан 3 миллион 700 мың теңге сыйақы алады. Бұл туралы Инбузнес порталы хабарлап отыр. Яғни салымына банктің төлейтін пайыздық сыйақысы осы. Басқаша айтқанда, ол азамат еш жерде жұмыс істемей-ақ диванда жатып осынша табыс таба алады. Ол ұйықтап жатқанда қалтасына теңге сыңғырлап, өзінен өзі түсіп жатады. Ол табыс табу үшін, оның қаражаты жұмыс істеу үшін банкирлер терлеп жұмыс істейтін болады. Бұл тек басы ғана болса керек, себебі биылдан бастап аталған қор банктердің ең жоғарғы сыйақысын шектеуді жойды. Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қорының дерегінше, осыны пайдаланып банктер депозит бойынша ставкаларды көтеруді жалғастыруда. Алда 19 және 20% межесі мен мұндалайды. Сыйақылар негізінен мерзімді емес және жинақтаушы депозиттер сегментінде өсіп отыр. Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қоры мұны ұлттық банктың төл ақша кредиттік саясатын депозиттік нарыққа трансмиссиялауын жалғастырумен түсіндіреді. Бұған қоса кепілдік беру қоры 2025 жылғы наурыздан бастап капиталдандырылуы жақсыдан төмен банктер үшін ставкалардың жоғарғы межесін директивті белгілеуден бас тартып, нарықтық реттеуге көшті. Бұл бетбұрыста банктердің ставкаларды саналы көтеруіне септесті деп себебін түсіндірді қор мамандары. Сыйақы мөлшерлемесінің ең көп артуы мерзімді емес депозиттер сегментіне тиесілі болды. 1-6 банк депозиттер бойынша сыйақы пайыздарын қайта қарап көтерді. Нәтижесінде, егер 2025 жылғы наурызда орташа ставка 14,7% болса, 2025 жылғы сәуірде бұл көрсеткіш 15,1%-дан асты. Мерзімді емес депозиттер бойынша ең жоғарғы ставка 15,7% деңгейінде сақталды деп атап өтті қордағылар. Негізінен халық арасында танымал мерзімді депозиттер сегментінде банктер ең жоғарғы межені 18,5%-ға дейін жеткізді. Жинақтаушы салымдарда да мұндай ізгі өзгерістерді байқауға болады. Жинақтаушы депозиттер бойынша банктер әрдайым ең жоғарғы бәсекелі ставкаларды ұсынады. Соған қарамастан тіпті бұл бағытта да 3 банк өз ставкалар 0,1 және 1%-дық пункт аралығында тағы көтерді. Бұл 3 және 6 айға қысқа мерзімге ашылатын депозиттерге қатысты. Ұзарғырақ мерзімде 12 айға бір банк қана сыйақысын керісінше 0,6%-дық пунктте төмендетті деп хабарлайды кепілдік беру қоры. Бұдан бөлек пайыздық сыйақылардың көтерілуіне ұлттық банк та серпін беруде. Биылғы 7 наурызда Қазақстан ұлттық банкі базалық ставканы 15,25%-дан 16,5%-ға дейін күрт көтеріп жіберді. Әрі қарай оны төмендететін сыңай танытпайды.
11 сәуірде базалық ставканы 16,5% деңгейінде қалдыру туралы шешім қабылдады. Сарапшылар елдегі қаржылық экономикалық ахуалдың ары қарай нашарлауына байланысты бұл көрсеткіш алда көтерілуі мүмкін деп болжайды. Ұлттық банк базалық ставка бойынша келесі шешімді 2 айдан соң 2025 жылғы маусымда қабылдауды жоспарлап отыр. Егер сонда ол шынымен көтерсе, депозиттер бойынша сыйақылар да әрі қарай аспанға ұшып, жинағы бар қазақстандықтардың үстінен ақшадан шұға жауады, аста төк табыстың астында қалдырады. Осының аясында банктер пайыздық сыйақысын арттыруды жалғастыруда. 6 банк мерзімді емес депозиттер бойынша, 1 банк толықтыру құқығын бере отырып мерзімді депозиттер бойынша, 2 банк толықтыру құқығын бере отырып жинақтаушы депозиттер бойынша, 2 банк толықтыру құқығынсыз жинақтаушы депозиттер бойынша ставканы көтерді. Осылайша сәуір қорытындысында 11 банк клиент тарту саласына білек сыбана кірісіп кетті. Оның алдында наурыз айында 9 банк клиент үшін күрес көрігін қыздырған болатын. Депозиттің сыйақысын ең жоғарғы межеге жеткізгендер келесілер: Freedom Bank 18,6%, Home Credit Bank 18,5%, Алтын банк 18,5%, РБК банк 18,3%, Евразиялық банк 18,2%, Халық банк 18%, Каспий банк 18%, Береке банк жаңа клиенттеріне арналған сәлем депозиті бойынша 18% межені ұстап отыр. Қалған банктер депозит бойынша сыйақыларын 16 және 17,8% аралығындағы межелерге дейін көтерді. Алдағы уақытта бұл меже одан әрі көтерілуі әбден мүмкін. Әрбір банктың депозит бойынша өзінің пайыздық мөлшерлемелерін және басқа шарттарын қалай өзгерткенін оның ресми сайтына кіріп, не банктың байланыс орталығына хабарласып білген жөн. Алдағы уақытта банктер пайыздық мөлшерлемені бұдан да әрі көтеруі әбден мүмкін. Бұл жаңалық 2025 жылдың маусым айында белгілі болатын болады. Тіпті алдағы уақытта 18, 19, тіпті 20%-дан да асырып беретін болуы әбден мүмкін. Банктер клиент тарту үшін осылайша депозиттердің сыйақы мөлшерлемесін көтеріп отыр. Алдағы уақытта депозиттердің пайыздық мөлшерлемелері бұдан да өсуі әбден мүмкін.